Саламатсыздар ма оқушылар? Түркістан облысы Сайрам ауданы Құрманғазы атындағы шағын жинақты жалпы білім беретін мектебі физика пәнінің мұғалімі Ислам Нұрболат Әшімұлы. Бүгінгі тақырыбымыз жай механизмдер, механиканың алтын ережесі. Механиканың алтын ережесі тұжырымдау және қарапайым механизмдердің қолдануына мысалдар келтіру, күш моменті ұғымының физикалық мағынасын түсіндіру. Бүгінгі құндылықтарымыз бірлік және ынтымақ командамен топтық тапсырмаларды орындап, басқалармен бірлескен жұмыстың нәтижесін қорғай алады. Жасампаздық және жаңашылдық қарапайым өлшеулер, жүргізу практикалық есептерді шешуге арналған құралдармен жұмыс жасай алады. Білімнің жаратылыстану салаларындағы тәжірибені бақылаудың, жүйелеудің, түсінудің қарапайым дағдыларын болуы. Еңбекқорлық құндылығы түрлі мамандықтарға қызығушылық таныту, өз-өзіне қызмет көрсету дағдылануы. Яғни, мына суретке қарап, бізде құрылыс салуда сондай-ақ күрделі техникалық қондырғылардың жекелеген қарапайым бөліктер ретінде жай механизмдер деп аталатын көптеген құралдар қолданылады. Жай механизмдер біріншіден күштен ұтыс алу үшін, екіншіден денеге түсетін күшпен оның қозғалысын бағытын өзгерту үшін. Енді жай механизмдердің жәрдемімен пирамида тұрғызу суреті бізге бейнеленген. Яғни осыда бейнеленгенде мысалы бізде қолданылған ауыр жүкті тік көтеру орнына оны сол биіктіктен көлбеу жазықтықтағы пайдаланып отырылады. Жай механизмдер күшті түрлендіріп, қозғалыс бағытын өзгерту үшін қолданылатын құралдар. Жай механизмдердің өзі иіндік, көлбеу жазықтық екіге бөлінеді. Яғни иіндік ол блок шығыр, ал көлбеу жазықтық дегеніміз сына бұранда. Яғни иіндікке келетін болсақ, блок бізде блоктың өзі негізінде екі түрден беріледі. Блок дегеніміз өз-өзінің төңірегінде айнала алатын, шетінде науасы бар тегергіш. Блоктар жылжымалы және жылжымайтын болып екіге бөлінеді. Яғни блок жылжымайтын, жылжымалы болып екіге бөлінеді. Енді соның біреуіне мысал келтіре кетсек, біз жылжымалы блок жүкпен бірге блоктың айналу өсі деп көтеріліп, немесе төмен түсіп отыратын блокты айтамыз. Күштен 2 есе 30 береді. Яғни бізде бұл қолданыстағы жүрген нәрсе. Енді осы көлбеу жазықтыққа келетін болса, көлбеу жазықтағы сына, бұл сына дегеніміз кәдімгі ағаш жарылған кезде басқа механизмдерді күштің бәрі осы сынаға түседі. Ал бұрандаға келетін болсақ, бізде бұранда жай механизмдердің қолданылуы, мысалы бұранданы біз көбінесе ағаштарға қадаған кезде, басқа жүргізген кезде біз көбінесе бұранданы қолданамыз. Яғни түрде келінген құрылымдық бекіту үшін деп айтсақ та болады. Рычаг бұл ауыр заттарды көтеру үшін қолданады. Ал шкив дегеніміз суды құдықтан көтеру үшін айтылатын жағдай. Жай механизмдерде енді денеге әрекет ететін күштің өз иініне көбейтіндісіне күш моменті деп айтылады. Күш моментінде біз тепе-теңдік шартын пайдаланамыз. Яғни F күші жұмысшының жұмсайтын күші, ал F1 біздегі көтеретін күштің ауырлық күші болсын десе, айналатын дененің тепе-теңдік шарты бойынша жұмыс істелінеді. Мұндағы біздегі жұмыстың иіні, яғни L2, L1, яғни осыған біз түрлендіре келе, күш пен иіннің көбейтіндісі, немесе теңестіріп екінші күш пен екінші иіндіктің көбейтіндісі. Сонда біздегі дененің күш моменті, яғни мынандай формуламен бейнеленеді. Яғни ол Ньютон көбейтілген метр, яғни күшті иіндікке көбейтеміз. Енді біздегі механиканың алтын ережесі барлық мысалдарда айтылып кеткендей, жай механизмдердің көмегімен күштен қанша есе ұтсақ, орын ауыстырудан сонша есе ұтыламыз. Жұмыстан ұтылыста бермейді. Яғни біздегі бұл механиканың алтын ережесі деп айтылады.